Даяшы. Иә, тыңдап тұрмын. Даяшы, сіздің мейрамханаларыңыз маған түк те ұнамай отыр. Не болып қалды? Несі ұнамай отыр? Қызық емес өйткені. Қызық емес? Сізде енді мейрамханаға келгенде музыка болу керек. Әлде болмаса телевизор. Түсінікті. Қазір енді көрініс деген сияқты бірдеңелер бар ма сізде? Қазір стриптиз болады. Соны тамашалайсыз. Стриптиз? Иә. Қойыңызшы, ұят емес па? Оның тұрған ешқандай ұяты жоқ енді. Стриптиз қазір бәрі жақсы болады. Мынау сіздің есеп шотыңыз, мінекей. Есебіңіз 15 мың теңге болды. Қанша? 15 мың теңге. Сізде былай ақшалай ма, жоқ әлде карточкамен ба? Мен бар міне 1700 теңге, мен 15 мың деп ойлаған жоқпын ғой. Енді алған кезде дұрыстап есептемейсіздер ме? Енді ұялы телефоныңызды бірден тастаңыз, ертең әкеліп алып кетесіз. Ұялы телефонымды іште мен алмаппын, тек үйге түссе келіп. Ертең әкеліп бересіз бе Онда сізге? Көйлегіңізді шешіңіз. Көйлекті? Иә. Қымбат көйлек екен, жақсы. Ертең бәрібір келетін шығарсыз бұл көйлегіңізге. Шешіңіз, шешіңіз. Абайлап шешіңіз. Мінекей. Болды ма? Болған жоқ қой. Мына жерге тұрып билеңіз енді. А? Билеңіз мына жерге. Сонымен бәрі құтыласыз 15 мың теңге. Сол көйлек. Анау камераға қарап билеңіз, охраналар сізді көрсін. Билеңіз, билеңіз. Ортаға мына жерге шығып. Дұрыстап билеңіз. Қалай? Ұнады ма стриптиз? Ұнап жатыр ма? Болды ма? Билеңіз, билеңіз.